Мен саған бір құпия айтайын ба? Бірақ ешкімге тіс жарма. Бұл екеуміздің арамыздағы сыр болып қалсын. Мен күнде кеш батқанда жұлдыздар арасымен жер ғаламшарына ұшып келемін. Ертегін жақсы көретін Ер Сұлтан мен Кәусәрді білесің ғой. Олардың үйінің шатыры менің сиқырлы бөлмем. Мыңдаған жылдар бойы осы жер құпия мекенім болатын. Бірақ құпияның құлпы ашылатын кез келеді екен. Мен ғажайыптар ғаламшарынан келген ертекшімін. Балалардың досымын. Өйткені олар тылсымға сенеді, адал достықты бағалайды. Менің сиқырлы кітабым ертегінің қазынасы. Саған арнап ертек айтайын. Міне Кәусәр қара. Бұлай томпақ, бұлай арық. Ер Сұлтан, Кәусәр, не істеп отырсыңдар? Айнаға қарап отырмыз. Мәссаған, өз-өздеріңе сүйсініп отырған шығарсыңдар, ә? Айна не дейді? Кім әдемірек дейді? Күліп отырған жоқ. Үндемей ме? Иә. Ал мен сендерге сөйлейтін адамдарға тіл қататын Айна жайлы айтып берейін бе ертек? Иә. Ендеше дұрыстап отыра қойыңдар қане. Қане менің ертегілерім, сайрай түсіңдер. А, ертеде бір екі дос бопты. Екеуі серуен дегенді қат жақсы көреді екен. Жер әлемнің бәрін саяхаттап, өзен көлдерді, тауларды, неше түрлі сарқырамаларды, ормандарды бәрін тамашалап қызықтап жүреді екен. Жануарларды тамашалап, саяхаттағанды қат жақсы көреді екен. Бір күні екеуі биік үлкен тауға үлкен тауға шықпақшы болады. Таудың басына барып, өрмелеп, әрең шаршап, шалдығып, биік шыңына жете бергендері сол еді. Кенет, анандай жерден үлкен шұңқыр көреді. Осы жерде кішкене әдемі алып алайықшы отырып біраз деп. Екеуі отыра қалған сол еді, бір дос жүгіріп барады, ана шұңқырды көрмекші болады. Терең шұңқыр түбі көрінбейді, тас қараңғы. Еңкейіп қарай берген сол еді, аяғы тайып шұңқырдың үстіне түсіп кетеді. Екінші дос оны көреді, бірден артынан жүгіріп барып, ол да бит, әй не болды деп айтпақшы болады, қараса түпсіз терең, ана жақтан досының даусы шығады, көмек де. Бұл да ойланбастан секіріп кетеді. Сөйтіп екеуі гүрс етіп, терең жердің түбінде, таудың түбіндегі бір үңгірге келеді. Үңгірден бірақ шығады. Жан жағын бұлай қараса, тас қараңғы, ештеңе көрінбейді. Бұлай қарайды. Ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ. Сөйтіп екеу, бір сағат күтеді, екі сағат күтеді, шаршайды, шөлдейді. Кенет тып-тыныш отырса, ана жақтан бір дауыс шығады. Қанда? Мен мақтамын, бүкіл жер әлемнің бәрін маған бағындар деген сияқты бір дауыстар шығады. Өй, деп екеуі шошып кетеді. Бұл жерде кім бар? Бұл жерде кім бар деп айтайын десе қорқады. Жағы дауыстан шошиды, не де болса дауысқа қарай барайықшы. Мүмкін ол мына жердің бетіне шығатын жолды білетін шығар. Жақындайық деп ақырын жақындай түскен сол еді, қараса анандай жерде бір патша басында тәж киіп алған. Өзімен өзі сөйлесіп тұр екен. Мен мақтамын. Мен әлемдегі ең бірінші адаммын. Ешкім маған тең келмейді. Бәрі маған бағынады деп сөйлеп тұр екен. Соны екі дос ойлайды. Мынау неменеге өзімен өзі сөйлесіп тұр? Ден сау ма? Деп жақынырақ барып қараса, айнаға қарап сөйлеп тұр екен. Сөйтіп патша ақырын кетіп қалады. Содан кейін екі дос жаңағы айнаның қасына барады. Барса айна шаң-шаң. Екеуі айнаға жақындаған сол еді, айна сөйлейді. Өздеріңнің армандарыңды айта қойыңдар. Кез келген армандарыңды орындай. Деп шаршап тұрған айнаны көреді. Екі дос не айтарларын білмей.
Жалпы, сен кімсің? Сен қандай айнасың сиқырлы? Біз мұндай кереметті көрген емеспіз. Сол кезде айна өзінің бар сырын айтыпты. Мен осыдан бірнеше жыл бұрын керемет бір патшалықта өмір сүрген. Неге келген? Иә, сол патшалықта әдемі айна боп, бүкіл сарайдың ең бір төр жағына, ең әдемі деген жерінен орын тапқам. Ол кезде менің патшам мақты болатын, менің патшам данышпан болатын. Бүкіл халық маған кеп, өздерінің жақсы тілектерін айтатын. Мен жақсы тілектердің бәрін орындап беретінмін. Жаман тілектер айтқан болса, оны орындамайтынмын. Менің патшам өте ақылды дана болды. Ол бүкіл халыққа рұқсат берді. Халық келіп маған өздерінің арман тілектерін айтты. Мен бәріне көмектестім. Күндердің күн өткенде жаулар кеп соғысып алып кетпекші болды. Бірақ еш біреуі біздің патшаны жеңе алған жоқ. Дей тұрған мен, жаңағы өздерін көрген патша бір күні 6 жыл 6 ай соғысып ақырында қоймай жаңағы патшалықты жермен жексен етіп жеңіп ап мені осы жаққа алып кетті. Бірақ бұл патша өте сараң. Халыққа мені көрсеткісі келмейді. Осы үңгірге тығатта өзінің ғана армандарын орындатқызады. Бірақ армандарының бәрі өте жаман армандар. Біреуді ұру, біреуді соғу, басқа біреуді жеңіп кету, өртеп кету. Қорққанымнан бұл патшаның армандарын, тілектерін орындап жүрмін, бірақ маған ұнамайды, дейді. Екі дос қайтады, енді армандарыңды айтыңдар дегенде, ол айтады, сені біз өзімізбен бірге алып кетсек бола ма? Саған жарық әлемді көрсетеміз, өзіміздің ауылымызға алып барамыз. Саған ешкім бұл патшалық сияқты зорлық зомбылық көрсетпейді. Айна қуанып кетеді, иә, көмектесіңдерші, дейді. Екі дос, ендеше сен осы жерде күте тұр, біз қазір сыртқа шығатын жол тауып білейік деп екеу ары барып сандалып, бері барып жүгіріп, мына тас қараңғы үңгірдің ішінен шығатын жер таппай қояды. Енді не істесек болады деп екеу мұңайып отырған кезде, ана жақтан сыбырлаған бір дауыс шығады тағы. Сыбырлаған? Иә. Жақынырақ барса, айнаның қасында бір қарақшы тұр екен. Ах, бәлем, бұл не қылған қарақшы? Қарақшы, ол да жаман қарақшы, өзінің жаман тілектерін айтып жатыр екен. Мен ана жаққа барып, ананың 100 жылқысын ұрлап кетсем. Маған ат басындай алтын бер, жоқ, 2 ат басын, жоқ, 3, жоқ, 10 аттың басындай алтын бер деп тойымсыздығын көрсетіп жатады. Сол кезде екі дос жүгіріп барып, қарақшының артынан ұстап алады екеуін. Қол аяғын байлап, қане бізге шығар жолды көрсет дейді. Ол қу қарақшы, жүр, сендер менің артымнан ілесіп отырыңдар. Екі дос алдамақшы болады. Екі дос, жоқ, сен бізді алдай алмайсың. Қане, біз сенің қолыңды да аяғыңды бәрін байлап тастаймыз. Шығар жолды айтпайынша осы жерде жатасың деп қорқытады. Сонымен жаңа қарақшынмен де қорқып кетеді. Жарайды, сендерге шығар жолды көрсетейін. Жүріңдер деп. Иә, шынымен де шығатын жолды көрсетеді. Сөйтіп екі дос айнаны аман есен алып шығады. Айна сол кезде күнді көреді. Мен мына күнді көрмеген неше жыл болды. Рахмет сендерге, сендер мені құтқарып қалдыңдар. Енді сендердің кез келген армандарыңды орындаймын дейді. Сол кезде екі жігіт айтады. Біз мына еліміздің, жақындарымыздың, туған туыстарымыздың амандығын тілейміз. Жарайды. Айна бірақ айтады. Мен бұл армандарыңды орындаймын. Дегенмен сендер мені мына үлкен биік таудың үстінен жерге қарай лақтырып жіберіңдер. Неге дейді? Мен осы жерден шашылып кетпесем, жаңағы патша ана жақта үлкен әскермен келіп отыр. Олар тағы ұстап алады да, тағы қайтадан мені қараңғы үңгірге қамап тастайды. Сондықтан осы жерден шашылып кеткенім бәріне де абзал, бәріне де дұрыс болады дейді. Екі дос мұңайып, жылап, айнан қимай, қоштасады. Сөйтеді де ақыры таудан не істейді? Лақтырып жібереді. Айна миллиондаған шыны боп шашылып кетеді. Бірақ шашылған жерінің бәріне гүл боп шыққан екен. Гүл? Иә, әдемі, өте әдемі гүл боп шыққан екен. Міне, біздің арман айнамыздың оқиғасы осылай аяқталыпты. Ұнады ма ертегі? Иә. Ендеше не істейміз біз? Балаларға қайырлы түн тілейміз. Анау жақта біздің кішкентай бүлдіршіндер күтіп отыр. Қане? Қайырлы түн, сау болыңдар. Сау болыңдар, жақсы ұйықтаңдар бүлдіршіндер. Біз айнаға қарап. Айнаға қарап.
Olsa men yerdegi demem. Men gelip körpengde jabam. Basından sıypaymın bayam. Qayırlı tün tilep sağam. Tün aspan şırağın jaqtı. Altın gün maujırap battı. Közüngdi jıma qoy botam. Uyquğa bata qoy tatlı. Esik boğup terbesin bolan Bağıtta aspanğa boran Jap-jarıq şıldız boğup kökte Uyğında köz etip duran